Армысыз. Бүгін халықаралық құқықтық бастама қоғамдық қоры 2024 жылдағы қорытындыларын, содан кейін елдегі адам құқықтары жағдайын талқыламақ. Өткен жылда біздің қорымыз, ұйымымыз ең бастысы азаматтық қоғамды қорғау, қаңтар істерінің қорытындыларын, өткен 50 қылмыстық іс жүргіздік, солардың қорытындыларын, содан кейін бірнеше қоғамдық кампания жүргіздік. Азаматтық қоғамда ең өзекті мәселелер бойынша. Содан кейін Шыңжаңнан келген азаптау құрбандарын қорғадық. Ол бойынша да айтпақшымыз. Содан кейін тағы елдегі өте өзекті мәселелер ол сот әділдігі, тергеу нәтижелері, қаңтарға байланысты істер бойынша сот отырыстарын бақылау, біршама жұмыс өткізілді. Осының қорытындыларын біз қазір айтып кетеміз. Ең бірінші біздің қордың бағдарламалық директоры Амангелді Шуманбай бастасын. Содан әрі қарай біздің әріптестеріміз Қызалдар Байжанова, Ринат Исағалиев, мен жалғастырмақпыз. Здравствуйте. Мы проводим пресс-конференцию по итогам 2024 года. Международная правовая инициатива за прошлый год занималась защитой пространства для гражданского общества. Мы провели несколько общественных кампаний в этой сфере. Мы защищали жертв пыток из Синьцзяня, жертв пыток кантарских событий. Мы провели очень много мониторингов, судебных заседаний по наиболее значимым делам, судебным процессам в нашем обществе. Мы также защищали непосредственно прямую правовую помощь, оказывали жертвам и событий января 2022 года и других нарушений прав человека, и обсудили состояние прав человека в стране. Біздің пресс-конференциямыз аралас 2 тілде өтеді, қазақша, орысша. Қандай да сұрақтарыңыз болса, өзіңізге ыңғайлы тілде қоя беріңіз. Пресс-конференция пройдет в смешанном формате на казахском и русском языках. И если будут вопросы, вы можете задавать на любом удобном для вас языке. Сейчас я предоставляю слово директору программ нашего фонда Амангелду Шуманбаеву. Следом за ним выступит Қызалдар Байжанова, Ринат Исағалиев и я. Пожалуйста. Қайырлы күн, құрметті журналистер. 2024 жылдың ішінде халықаралық құқықтық бастама қоғамдық қоры біраз ең маңызды істермен айналысқан. Оның ішінде қаңтар істері. Біріншіден біз осы бір жыл бұрын, яғни 2023 жылдың желтоқсанында сол 23 жылдың және 22 жылдың нәтижесі ретінде өткізген брифингімізді көрсеңіз, біздің әлеуметтік желілерде YouTube, Facebook, сондай парақшаларымызда сол брифингтің нәтижесінде біз алдын ала қаңтар істері бойынша өзіміз алдын ала тұжырымдар жасағанбыз. Яғни толықтай емес, алдын ала. Себебі 2 жылдың ішінде көп ақпарат жинадық, көп материалдар, істермен айналыстық. Сол брифингте жазылған тұжырымдар, сол брифингте айтылған ұсыныстар әлі де өз маңыздылығын жоғалтпаған, және де толықтай біз оны қолдаймыз. Сол кездегі айтылған тұжырымдар. Оның текстін өзіңіз или осы пресс-конференциядан кейін
ақпараттарын тағы да береміз сізге. Бұл жерде біз біраз мәселелерді көтердік, қаңтарға қатысты. Соның ішінде мына биліктегі айтылған 20 мың террорист, ешқандай дәлел таппаған және де тергеу ашық түрде өтпеген, сондай тұжырымдар жазылған. Соны біз қолдаймыз. Ал оған қосымша қазіргі уақытта біз айтылған фактілер, біз айтылған тұжырымдар әлі де билік жағынан теріске шығарылмаған. Яғни біз оны ары қарата да қолдаймыз. И сол бағыт бойынша жұмыс және істеп адам құқықтарын сол бағыт бойынша қорғайтын боламыз. Қазіргі уақытта осы 24-ші жылы істеген қызметіміз жөнінде біраз сөз айта кетейін. Ең негізгі осы 24-ші жылдың тұжырымы ол біз ресми түрде өткізілген қылмыстық істердің нәтижесінде толықтай сенімсіздік білдіреміз. Яғни былтыр бір жыл бұрын өткізілген пресс-конференцияда біз әлі тергеу әлі өтіп бара жатқан кезінде айтылған тұжырымдарымыз бар. Көп мәселелерді көтердік. Бүгінгі күнге дейін ол мәселе шешілмеген. Оған басқаша дәлелдер берілмеген, яғни билік жағынан айтылған өздерінің вариант версияларына. Және де құқық бұзушылықтар билік жағынан түзетілмеген. Сол бұзылған күйінде ары қарата жалғасып жатыр. Сол себептен ресми түрде өткізген бүкіл қаңтарға қатысты істер бойынша біз толықтай сенімсіздік білдіреміз. Не үшін? Өмір сүру құқығы стандарттары бойынша, халықаралық стандарттар бойынша кез келген өлім ісі тиянақы объективті түрде толық дер кезінде тәуелсіз органдармен тергелу керек. Бұның ешқайсысы сақталмаған. Соның ішінде сотқа дейін жеткен істер өте аз. Көп істер жабылған. Көп істер құпия ретінде материалдар жабылып, артынан тергелмей жабылған. Сосын сот жүйесі өзінің тәуелсіздігін дәлелденбеген. Яғни олар тәуелді деп өздерін бірнеше рет көрсеткен. Себебі істер әртүрлі жолмен сотталған. Яғни бір қылмыс әртүрлі соттарда басқаша қаралады. Біреуінде бұлай шешеді, біреуінде бұлай. Сосын жауапты қызметкерлер тек қана төмен деңгейдегі қызметкерлер тартылған, орташа жоғары деңгейдегі бұйрықтар берген қызметкерлер ешбіреуі тартылмаған. Сол себептен біз осы келе жатқан жағдайларды толықтай сенімсіздік білдіреміз деп айтамын. В 2024 году мы уделили очень много времени для защиты жертв пыток, убийств, январских событий 2022 года. И здесь мы самое главное, в первую очередь, хотим отметить, что мы полностью поддерживаем и придерживаемся выводов и рекомендаций, которые мы высказали год назад, в декабре 2023 года, на брифинге по результатам нашей работы за 2022-2023 год по делам, связанным с январскими событиями, где мы указали ряд выводов о том, что, во-первых, мы считаем, что правоохранительные органы и криминалитет использовались для подавления протестов, а не для того, чтобы, как у нас власти развивают версию, что были там террористы, 20 тысяч террористов, и чтобы их предотвратить, они использовали, там, дали приказ на поражение стрелять, использовали армию, полицию, там, спецслужбы и прочее.
Нет, мы полностью поддерживаем свои выводы 23 года, и мы только укрепились в этих выводах. Да? То есть мы не увидели со стороны властей никаких доказательств, что был какой-то заговор, что были какие-то террористы. Мы видим, что был массовый протест, и власти, чтобы их предотвратить, использовали все доступные им методы, в том числе спецслужбы криминал использовали, провокаторов использовали. Потом, когда все это не сработало, позвали войска ОДКБ, которые применяли оружие и не сдавали образцы в пользу гильзотеку. То есть какие бы убийства и преступления они не совершили, мы теперь не можем это расследовать, потому что следы не остались. Сам факт того, что государство позволило этим войскам зайти в таком режиме, не оставляя следов, пользуя гильзотеку образцов, это и есть само по себе нарушение права на жизнь по международным стандартам. И нарушение нашей Конституции, потому что согласно Конституции у нас суверенитет незыблемый, да? У нас есть право на жизнь, признается в Конституции, и поэтому это все прямые нарушения. Поэтому первое, это мы поддерживаем свои выводы, которые мы на том брифинге высказали. Если вам нужен текст этого брифинга, мы отдельно разошлем. Дайте нам знать. Теперь то, что касается 2024 года, самый главный вывод, который мы пришли за этот год, по количеству дел, по количеству заседаний, мониторингов, которые мы провели, мои коллеги расскажут, вот Залдак Байжанова, Ринат, они более, так сказать, в количественном, в цифровом виде это все расскажут. Но, значит, основной вывод за 2024 год – это то, что мы полностью не доверяем официальным результатам расследования уголовных дел по январским событиям. Даже тем, которые дошли до суда. То есть, почему? Первое. Расследования проводились фрагментарно, то есть в нашем понимании не все люди, причастные к преступлениям, к убийствам, понесли ответственность. Не все эти случаи, эти дела расследовались. То есть большинство дел закрыто было, прекращено за отсутствием состава преступления. Зачастую там это нонсенс, они даже не выясняли это лицо. Чтобы прекратить дело за отсутствием состава преступления по уголовному законодательству, надо сначала это лицо найти, которое применяло оружие. То есть кто совершил это преступление. Уже потом его конкретные действия исследовать, расследовать и потом уже делать вывод, был у его действия состав или нет. А у нас органы новый способ придумали. Перепрыгивая через эту стадию, сразу говорить о том, что никакого состава преступления не было. Во-вторых, потом многие дела дробились, чтобы просто скрыть следы массовых групповых преступлений. Например, дело Анафьяева, которого убили ВВС полиции города Алматы, забили насмерть. Там 7 человек были привлечены по статье пытки со смертельным исходом. Мы считаем, что здесь должно было быть не пытки статья, а убийство полноценное. Потому что эти охранники ВВС, они не следователи, чтобы кого-то пытать или не пытать. Это не пытки. Это было убийство на почве ненависти. Классическое. И это было не единственное убийство, потому что в этом ВВС также есть еще 2 случая. Это Махсет Канатбаев, который якобы пропал без вести из этого ВВС. Мы этим делом занимаемся. Залдак Байжанова расскажет, какие стадии прошли мы. И по этому делу имеются документы, что его поместили в ВВС, а документов о том, что он вышел, нету. То есть это полная, так сказать, выдумка сотрудника, которые заинтересованы. Вот. И мы с 99% уверенностью подозреваем, что его просто убили, а труп куда-то выбросили, успели избавиться от него. Поэтому мы требовали, чтобы дело убийства Анафьяева и убийства Канатбаева были объединены, потому что это в одном и том же ВВС, в одни и те же дни, с 7 по 12 января, одни и те же люди охраняли. Поэтому в нашем понимании 100% сотрудники, которые причастны к убийству Анафьяева, должны проходить
как подозреваемый по делу Халантаева. Но это объединено не было, потому что если это объединить, да еще и по 99 статье убийства, еще в группе лиц, сотрудники органов, каждый из них должен был получить минимум 20 лет. Но как вы видите, дела раздробили. Тех сотрудников по Анфияеву, которые осудили их там, от 6 до 8 лет, дали. Через несколько лет они выйдут. Условно-досрочно или как там. Понимаете? То есть люди, которые, по идее, должны были от 20 лет получить сроки, вся эта группа, которая там находилась, все эти сотрудники. И таким образом, через дробление дел, увод происходит от ответственности, от уголовной. Далее. Дела непрозрачные. Жертв, их родственников, как правило, не уведомляют о том, что происходит в делах. У нас очень много случаев, когда не высылают, не ознакомливаются с постановлением о прекращении дела, о назначении каких-то действий, в основном о прекращении. То есть мы потом, через переписку, через несколько месяцев, в ответах узнаем, что, оказывается, это дело какое-то было закрыто. Вот так, понимаете? Хотя оповещать жертв, значит, родственников, это прямая обязанность следствия. Далее. Закрытие доступа к материалам через засекречивание. Очень много дел засекречено. Например, убийство Русланбека Жубаназарова в Актубе. Засекреченное дело. Это один из немногих, там несколько человек всего убито в Актубе. Вообще один такой известный случай, и он засекречен. Причем имеется видео, как он бежал с площади, когда стрельба началась, где-то в домах он со спины получил выстрел и там же упал. То есть вот эта запись этого убийства, значит, этого момента имеется. Здесь не может быть никаких секретов. Это классическое убийство. Человек невооруженный, все это имеется, был убит. Дело засекретили, и мы даже обратились в Конституционный суд о незаконности вообще применения этого УПК в этой части засекречения такого рода дела. Но Конституционный суд нам отказал. В этом смысле они показали свою зависимость. То есть Конституционный суд не состоялся как независимый институт. В моем понимании большинство людей, которые являются там судьями, они не могут быть судьями Конституционного суда. Потому что не являются известными адвокатами, не являются известными учеными, которые понимают, что такое конституционное право, что такое права человека, в широком смысле, в моем понимании. Поэтому мы воспринимаем Конституционный суд как зависимый орган, как в принципе любые судебные органы. Вот по делу Жубаназарова мы несколько раз подавали в следственные суды. Первые, значит, жалобы частично удовлетворялись, а уже когда окончательно дело засекретили и закрыли, тот же самый актюбинские суды начали нам отказывать. Ну, это говорит о зависимости судебной системы в этих делах, и объективности мы не можем говорить. Поэтому вот то все, что я сказал, привело к такому выводу нашему общему, что мы не доверяем официальным результатам расследования. Большинство дел, которые мы вели, мы ведем, теперь уже прошли национальные инстанции и уже успели подать 13 жалоб в ООН, в разные структуры. Это в Комитет ООН по правам человека, специальным докладчиком по, значит, внесудебным казням, это по делу Максета Танапаева. Я считаю это позором, то, что из нашей страны дела попадают к специальным докладчикам ООН о внесудебных казнях и насильственных исчезновениях. Обычно это с таких самых жестоких диктатур дела подаются в такие структуры ООН. И поэтому мы думаем, что в течение следующего, вот этого 25-го года, мы полностью сконцентрируемся на адвокации, международной адвокации этих дел. Еще около 30 дел будут отправлены в разные структуры ООН, которые национальные механизмы по правам человека, это суды, прокуратура, следствие, не расследовали, закрыли, то есть вот в таком формате. Поэтому мы будем уже дальше продолжать на уровне международной адвокации. То есть вот эти вот, представьте, 3 года ушло на то, чтобы пройти инстанции внутренние по многим делам. Также мы, к сожалению, можем сказать, что институт адвокатуры, за редким исключением отдельных адвокатов,
которыми мы работали, которые там сами где-то по каким-то делам работали, в целом институт адвокатуры, он не смог себя проявить как независимая структура. У нас есть куча материалов, где адвокаты во время, когда, помните, вот, со всех больниц раненых собирали в раненом состоянии, то есть они, это было, их нельзя было из больниц забирать в ИВС, СИЗО и помещать, да? Это прямое нарушение права на жизнь, потому что это люди. Огнестрельное ранение, это же как бы угроза жизни людей. При этом им давали санкции в ИВС, там люди лежали на полу, и им эти санкции давали, так называемых выездных заседаниях, в которых участвовали адвокаты. Я не слышал ни одного адвоката, который потом это обжаловал в горсуд, который вышел, дал пресс-конференцию, что это нарушение, что это нельзя так делать, что люди раненые, там, истекающие кровью, и им дают такие санкции. И я считаю это в моральном смысле недопустимым так себя вести адвокатам. Те адвокаты, которые так сделали и которые об этом обществу не рассказали, это на вашей совести. У нас есть все материалы, мы будем собирать все эти случаи. И ставить вопрос о том, что в этом смысле адвокатское сообщество, вот эти вот отдельные адвокаты, они нарушали этику в адвокатстве. Будем ставить об этом вопрос. Это что касается дел по январским событиям. Как я сказал, мы дела внутри страны уже прошли все инстанции, теперь это переходит на стадию международных инстанций, ООН, международных организаций, международной адвокации. Есть еще другие вопросы, которые мы занимались. Значит, я это вкратце только скажу. По свободе объединений пространства для гражданского общества мы занимались вопросами реестров иностранных агентов, который, по примеру России, Казахстан применил такое законодательство. У нас тоже такой есть реестр. Мы судились с Министерством финансов, над комитетом налоговых госдоходов, которые этот реестр ведут и помещают там сотни организаций и физических лиц. Мы считаем это дискриминационной практикой, направленной на сужение пространства для гражданского общества, на преследование в конечном итоге гражданского общества. И это делается по примеру России. Это очень плохая практика, никак не связанная с демократизацией, с правом государства, с развитием гражданского общества. Далее мы занимались, как вы знаете, есть разные государственные инициативы, направленные на ограничение гражданского общества, а не на развитие. Да? На большее вмешательство государства в работу независимых институтов, в том числе СМИ, закон о СМИ, да? То есть каждый год там что-то новое вводят. Что там было последнее, да? То есть какие-то жилетки там какого-то цвета должны быть. Ну, было, да. Что-то. Представляете, да? То есть государство даже начинает залазить в вопросы, какие жилетки вы должны носить, да? Может. И закон о благотворительности, есть проект закона, где тоже собираются подчинить все государству, чтобы через государство можно было только собирать эти взносы, донаты, пожертвования, да? Это абсолютно противоречит смыслу независимого гражданского общества. Что такое гражданское общество? Это разные люди и институты, которые не зависят от государства и действуют в интересах общества и своих интересов. Это могут быть партии, ну с партиями вы знаете ситуацию, да? Фактически запрещены. Профсоюзы, какая ситуация тоже. СМИ, вы сами знаете, какая там обстановка. НПО, правозащитники, вот я вам сказал про этот реестр, про вот этот закон о благотворительности. То есть, как вы понимаете, вот это вот все идет к тому, что сужению, сжиманию гражданского общества, чтобы как можно меньше независимых людей могло осуществлять свою деятельность. Поэтому, к сожалению, вот такие тенденции продолжаются, дальнейшего сжатия, ужесточения законодательства. При этом, значит, государство продолжает принимать какие-то законы или инициативы абсурдного характера, например, смена часовых поясов, объединение часовых поясов. Это полностью нарушает право на здоровье, и мы намерены в ближайшие месяцы начать
Вот Айна у нас отправится в штаб-квартиру ООН по правам человека в Женеву, и там мы намерены встретиться с различными спецдокладчиками, в том числе спецдокладчик по праву на здоровье, и поднимать эти вопросы, то есть международную адвокацию по этому вопросу проводить. К сожалению, Конституционный суд опять, скажем так, облажался в этом вопросе, тоже показал свою зависимость. Я лично писал жалобу от граждан, которые не согласны с этим объединением часовых поясов. Вы помните, да, петиция, да, была, вот, подавали петицию, несколько раз пресс-конференцию проводили. И в жалобе было отдельно указано, что на эту жалобу просим дать ответ судье Конституционного суда. Но опять нам по существу этой жалобы ответил какой-то сотрудник аппарата Конституционного суда. Хотя вопросы там стояли именно по существу конституционности и неконституционности норм, но ответ дает сотрудник аппарата в очередной раз. И в этом мы видим отсутствие эффективности Конституционного суда. У нас Конституционный суд, в котором судья и сотрудник аппарата имеют одинаковый статус. И тот, и другой может рассматривать вашу жалобу. Это нонсенс. Полный нонсенс. Хотя те же самые сотрудники Конституционного суда ездят по семинарам, конференциям, и когда они про свою деятельность вот так вот благостно рассказывают, они говорят, что пишите, чтобы вашу жалобу рассматривал именно судья, и мы ответим. В итоге мы видим, что по очень скользким таким вопросам, которые правительство не хочет слышать, Конституционный суд начинает вот такую вот в несознанку играть и отписывать жалобы какие-то сотрудники аппарата, которые понятия не имеют, что такое права человека, в моем понимании, пишут такие ответы. Вот. Поэтому Конституционный суд не является эффективным средством защиты конституционных прав в Казахстане. Далее, есть такой, несколько лет назад, 4 года назад, административная юстиция была введена, административно-процедурно-процессуальный кодекс. Это тоже был, рекламировался, пропагандировался как революционный инструмент по защите прав граждан от произвола государства. К сожалению, вот все эти дела, которые в последнее время мы обжалуем действия государства, это и реестр иноагентов, это и вот этот вот объединение часовых поясов, там кого только нет, все же в административные суды подают. Везде мы видим то, что это административные суды и юстиция опять же показывают свою неэффективность. Они не могут противостоять вот произволу административному со стороны правительства, акиматов, министерств. И как бы мы имеем те же самые суды зависимые, неважно они как юстиция называются или как Конституционный суд называется. Вот. Ну, далее я думаю, что если будут вопросы, вы можете задать. Количественные параметры и отдельная информация по отдельным делам, Антара связаны, вот у нас продолжит. Золотак, пожалуйста. Бұл соңғы 3 жылдың көлемінде қаңтар оқиғасынан бері біз қаңтар оқиғасы бойынша жалпылай алғанда 50 қылмыстық іспен айналыстық. Ол 50 қылмыстық іс бойынша бізде барлығы соңғы уақытта мысалы 85 қылмыстық сот процесі өткен болатын. 85 сот процесі бойынша біз барлығы 1690 бет әртүрлі инстанцияларға шағымдар жаздық. Ол шағымдарымыз біздің әртүрлі соттық инстанциялар, жоғары сотты қоса алғанда, және де прокуратура, тергеу органдары, сондай-ақ жаңағы оған қатысты тергеу органдары, оның ішінде мысалы бірқатар іс бойынша сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі агенттік, оны қоса алғанда, осы органдардың барлығына біз жалпы алғанда 1690 бет жаңағы әртүрлі шағым, арыз, талап қою арқылы жазбаша түрде өзіміздің әртүрлі өтініштерімізді білдірген болатынбыз. Осы 85 сот процесі болған кезде ол процестер бойынша бізде қандай әртүрлі құқық бұзушылықтардың болғандығы, оның ішінде ол құқық бұзушылықтар
жаңағы тергеу кезінде сот тарапынан болған құқық бұзушылықтарды біз әрқайсысын әрбір шағында тәптіштеп жазып келтірген болатынбыз. Сондықтан осы 50 қылмыстық істің қазіргі таңда жаңа Амангелді айтып кетті, 13 қылмыстық іс бойынша бізде іс Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі комитетіне жолданған болатын. 13 іс бойынша, оның ішінде 9 іс бұл Шымкент облысы бойынша біз жібердік. Себебі біздің қорғауымыздағы азаматтар қаңтар оқиғасы кезінде қаза болғаны бар, жапа шеккені бар. Олар тек қана Алматы қаласы емес, сонымен бірге Тараз қаласы, Ақтөбе, Шымкент қаласы, яғни Қазақстанның әртүрлі облыс, Қызылорда әртүрлі облыстарынан азаматтардың жинақтап алғандағы істері бізде 50 қылмыстық іс болып табылады. Және де біз осы 50 іс бойынша әрбір облыс бойынша барлық инстанцияларды өттік. Ол жаңа мен айтқандай тергеу кезінде тоқтатылған істер бар, тергеу аяқталып сотқа жолданып, кейбіреулері тергеу сотының деңгейінде, ал кейбіреулері жоғарғы соттың деңгейіне дейін жеткен істер бар. Сондықтан бұл істерді біз барынша Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес, қылмыстық заңнамасына сәйкес біздегі Қазақстан территориясындағы барлық инстанцияларды заң бойынша өттік. Бұл жерде енді нақтырақ айтатын болсақ, мысалға бізде Қанатбек Думан Акимбекұлы деген бала қаңтар оқиғасы кезінде қаза болған. Бұл баланың әкесі бізге Қалыбеков Акимбек жолыққан болатын. Сол кісінің жаңағы сенім хаты бойынша біз ол адамның қылмыстық ісіне толық құқықтық көмек көрсеттік. Алайда бұл дәл осы іс бойынша, яғни Қанатбек Думанның ісі бойынша, мысалы тергеу кезінде әкесін іске мүлдем жолатпаған, сыртынан танымайтын мүлдем адвокатты тағайындап қойған жаңағы азамат Қалыбеков Акимбек бірнеше мәрте прокуратураға, тергеу органдарына барып, бұл адвокатпен мен келіспеймін, мені қатыстырыңдар дегеніне қарамастан, ол кісіні мүлдем жолатпай, бүкіл тергеу процесі басынан аяғына дейін енді қатысы жоқ айдаладағы мүддесін қорғамайтын жаңағы адамдардың адвокаттың қатысуымен өткізіліп, іс сотқа жолданған болатын. Бұл азамат бізге іс сотқа жолданған күні келді. Сондықтан біз біздің қордың қатысуымен біз жан-жақты ол азаматқа құқықтық көмек көрсетіп, яғни Алматы қаласының адвокаттар коллегиясына шағым жолдадық, прокуратураға шағым жолдадық, соттың өзіне шағым жолдадық. Нәтижесінде анау адвокат қашты десек болады. Яғни ол адвокат бірден істен арқа жасайды, бірден іске мен қатыспаймын деп кетіп қалады. Сондықтан ары қарай бұл азаматтың құқығын сотта біз қорғаған боламыз. Және де бұл Қанатбек Думанның ісі бойынша бұл іс жоғарғы сотқа дейін жеткізілді. Және де әрине бұл кезде де көп құқық бұзушылықтар, заң бұзушылықтар болды. Оның ішінде әрине бұл азаматты ешқандай дәлелсіз кінәлі деп тауып, бұл баланың тергеу кезінде әртүрлі өрескел заң бұзушылықтар болғандықтан, сот кезінде де сол тергеудің жинақтаған жалған құжаттарының негізінде ол бала жалған айыпталып, соттың барлығы жалған құжаттың негізінде өткізілді. Сондықтан бұл іс қазіргі таңда барлық біздегі Қазақстандағы инстанциялар өткендіктен енді Біріккен ұлттар ұйымына қазір біз оны құжаттарын дайындап, шағым жолдауға осы іс дайындалып жатыр. Мысалы, бұдан бөлек тағы Амангелді айтып кеткен, мысалы Қанатбаев Мақсеттің делосын айтсақ болады. Қанатбаев Мақсет бұл азамат қаңтар оқиғасы кезінде Абай оправданың бұрысында ұсталған.
оны ұстап әкеліп мына Алматы қалалық уақытша ұстау изоляторына ИВС-ге қамаған. Алайда не осы күнге дейін ол адамның не өзі жоқ, не жаңағы не былайша айтқанда не өлісі жоқ, не тірісі жоқ. Яғни осы күнге дейін 3 жыл болды тергеу жүріп жатыр деп айтады, бірақ ол тергеу қалай жүріп жатыр? Ол тергеу бойынша біз 3 мәрте Алматы қалалық тергеу сотына шағым жаздық. Себебі тергеу кезінде қандай құқық бұзушылықтар болғанын жаздық. Оны мысалға айтатын болсақ, тергеу кезінде істің қылмыстық істің материалдарында бар фактілерге қарасақ, ол балаға жаңағы тергеу кезінде қамауда ұстап отырған балаға Қанатбаев Максетке азаптаулар қолданған. Азаптаулар қолданған, біз оны қылмыстық істің материалдарымен танысқан кезде байқадық. Осыны жазып тергеу сотына біз жүгінген болатынбыз. Тергеу соты оны қабылдамады. Енді бізге жаңағы біздің талабымызды қанағаттандырудан бас тартты. Әлі күнге дейін жаңағы Қанатбаев Мақсетке азаптау бойынша қылмыстық кодекстің статьясы бойынша тергеу қозғалмай отыр. Іс 99 бап бойынша қылмыстық кодекстің адам өлтіру бойынша қозғалған, алайда ол әртүрлі заң бұзушылықтармен өтірік, енді былайша айтқанда тергеу органдарының тарапынан қасақана дұрыс жүргізілмей жатыр. Себебі біз бұл мәселе бойынша екінші мәрте тергеу сотына жүгінген кезде тергеу органдары, оның ішінде бұл іспен айналысып жатқан Алматы қаласының сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі агенттігі. Сол агенттіктің өндірісінде бұл біз қазіргі таңда. Алайда бұл агенттік істі толық жүргізбей жатыр. Сондықтан біз оны заңсыз тоқтату туралы қаулы алғанбыз. Тоқтату туралы қаулы заңсыз деп тану туралы тағы да жүгіндік. Ол қаулы бойынша бізге бұл істі әрине жандандырды. Бірақ үшінші мәрте жүгінгенде бұл Мақсет Қанатбаевтың қасында көршілес камерада Анафияев Жасұлан деген азамат өлтірілгендігі жөнінде іс қаралып жатқан. Тергеудің барысында осымен қатар параллельно. Сондықтан біз дәл сол күндері ИВС-те кезекшілікте болған ИВС-тің бастығын және сол кездегі Анафияевті өлтірген 7 полиция қызметкерлерін дәл осы Қанатбаевтың ісі бойынша да күдікті деп тауып, олардың үстінен іс қозғап, олардан жауап алуды әлі күнге дейін қол жеткізе алмай келе жатырмыз. Бұл іс демек өтірік, ешқандай негізсіз материалдармен жалған жүргізіліп жатыр. Яғни полиция қызметкерлері бұл істі тергеу кезінде көптеген заң бұзушылықтар жасап, осы күнге дейін кім өлтірген, ол адам қайда, неге ол жабық мекемеден жоғалып кетеді деген сұраққа әлі күнге дейін жауап таппағандықтан біз бұл істі де Біріккен ұлттар ұйымына жолдаған болатынбыз. Сондықтан осындай істер бізде дайын келесі. Сәлеметсіздер ме, әріптестер, құрметті журналистер. Халықаралық құқықтық бастама қызметкері ретінде осы 24 жылда сот істерін бақыладық. Соның ішінде атап айтсам 8 сот істері жүрді. Әділ сот құқықтары бойынша мониторинг жүргізу барысында көптеген тәуелсіз сот принциптері сақталмағанын, әділ сот құқықтары бұзылғанын көрдік, жаздық. Осы атап айтсам 8 сотта, оның 3-і қаңтар оқиғасынан қатысы бар. Ол 23 жылы басталған, 24-те үкімдері шықты. Одан кейін біреуі азаматтық қоғамның белсенділеріне тағылған айыппен сотталған азаматтар. Оларға да осы 24-те үкім шықты. Одан кейін жақында басталды қаңтар оқиғасына қатысты археолог Ерлан Жағыпаров деген
азаматтың қазір әскери сотта соты жүріп жатыр. Одан кейін азаптау ісі бойынша қаңтар оқиғасы кезінде Қошмамбет ауылында Алматы Бішкек тас жолында ұсталып, 100 азаматты 4 елден Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан. Қошмамбеттегі қолданысқа берілмеген әкімшілік қамауға алу орнына апарып азаптады деген 6 полицейлік сот қазір уақытта жүріп жатыр. Атап айтсам, әрбір сот істерінде, мысалы, азаптау ісінде Қаскелеңде жүріп жатқан сот 22 сот отырысы өтті бүгінге дейін. Резиденция ісі дейтін болды, қаңтар оқиғасына қатысты. Ол 23-тің қыркүйегінде басталды, 24-тің мамырында үкім шықты, 32 сот отырыспен. Осы әрбір істі, әрбір сот отырысын басынан аяқ қадағалап, біреуінде жібермей қатысқандықтан, жалпы жиынтығы осы 24 жыл бойынша 124 сот отырыстарын бақыладық. Оның 24 процесі онлайн түрде өтті. Бұл жерде енді біз әділ сот құқықтарының сақталмауын о бастан сот залында біз айыптау актісінен оқылғаннан бастаймыз, содан назар аударамыз. Сотқа төрелік ететін судья сол бір жақты қарауға тырысады, қорғаушылардың келтірген дәлелдемелерін ескермейді, немесе ашық күйінде қалдырып, ең соңында айыптау тарауымен үкім шығаруға тырысады. Мысалы, ойлап қараңыздар, мына резиденция ісінде әкімшілікке шабуыл жасады деп 11 азаматты айыптайды. Соның ішінде бір әскери сарбаз, таяқ жеген сарбазын көмектесіп, сол ортадан шығарған кезде, бұны да жәбірленуші қылып жібереді. Сотқа келіп жауап берген кезде, жаңа мен жәбірленуші емеспін, мені соққан жоқ, мені ұрған жоқ дейді. Бірақ ол жәбірленуші болып танылып кетті де, 11 азаматқа үкім шығарарда соның септігі тиді. Осындай бір жақты айыптау бағытымен ешқандай өзгеріс жоқ. Сот жүйесі. Одан кейін білесіздер, Айгерім Тілеужанның биыл кассациялық соты болды. Кассациялық сот алқасы қарады, жоғары сотқа жібермеді, қайтарып тастады. 4 жылға сотталған қызды, журналист қыздың жоғары сотта қарап, кінәсіздігін ақтауға мүмкіндік бермей, кассациялық сот алқасы бір күнде 1 сағаттың ішінде қарауға жатпайды қайтарып тастады. Соның ішінде бір сот бар, мына азаматтық белсенді қаңтар істеріне қатысы жоқ, бірақ біздің қоғамда азаматтық қоғам өкілдеріне сот баяғыша бір уақытта әсіресе мына құзырлы органдардың арандату әрекеттерімен жасалғанын біз көрдік. 7 белсенді азамат қаңтар оқиғасына қатысты мәлімдемелер жасап жүрген. Соның ішінде біреуі Ақылжан Қисынбаев деген жігіт болды. Кезінде қаңтар оқиғасына аяғына оқ тиіп, ауруханадан алып кетіп, ЕБС-ке Алматы қалалық, одан кейін СИЗОда азаптаған жігіт. Ол қаңтар оқиғасында азапталғаны, жантүршігерлік азаптауды айтып келе жатты. Бірақ осы 6 азаматтың қасына қосарланып, оларды билікті күшпен басып алуға оқталды деп, төңкеріс жасағысы келді деген бір айыппен 5-6 жылға соттады. Бұл жерде біз қалай бұрында осындай азаматтық қоғам өкілдеріне тағылатын айыптар бір-біріне ұқсастығы бар. 2018 жылы дәл осындай бір жиһазшылар ісі деген сот болды. Онда да азаматтық белсенділер сотталды. Екеуінің сценарийі бір-бірдей. Сот барысында көреміз, онда да бақыладық, мынаны да бақыладық. Қаруларды үйіп әкеліп төкіп тастайды. Бірақ олар қару қойған вагонге, біз социалда видеодан көріп жатырмыз. Күздің кезінде жерде қар жоқ кезде барады, алма бағында жұмыс жасайды, енді азаматтық белсенділер. Күзден кейін бармаған жерге қар жаумаған кезде.
Ал видеодан көрүп атырмыз, бутылка, гранта, картошка, мед дейт турбадан бирдемелер жасаган. Бирок карууларды алып аткан кезде кар жатыр арасында. Судья солардын бәрін ескергендей болуп кейіп танытканмен өкүмгө келгенде калай айыптакты да солай өкүм чыкты. Демек, осы убакытка дейин жылдардан жылга жалгасып аткан соттарда эч кандай тәуелсиз сот, бейтараптуулук принциптерин сакталмаган көп көрүнөбүз. Я продолжу. Мен сұрағым бірінші Қызылорда ханымға қойып едім. Яғни сіз Мақсет Қанатбаевты айттыңыз ғой. Ол енді ол туралы кезінде өзімде материал жазсам, жақсы білемін сізді. Мақсет Қанатбаев азапталғанын анықтап айттыңыз ғой өзі. Соның азапталғанын сіздер қалай анықтадыңыздар? Ол бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, ол Мақсет Қанатбаевтың қамалған жері Анафеевтің бірге отырды ғой, көршілес жерде шамамен түсінгенде. Анафеевтің ісінде видеолар болған. Толқынымызды ішінара видеолар болған сияқты. Ал Мақсеттің ісінде видеода жоқ болды. Осыны қалай түсіндіресіздер? Біз Қызылордада екеуміз жұмыс істедік. И именно азаптауға қатысты мәселелерді мен тапқам. Қалай анықтадыңыз? Қараңыз, іс материалдары бойынша кейбір куәлер бір күні 7-8 9 қаңтарда Мақсетті камерадан басына мешок кигізіп алып кеткен. Мешок кигізу деген ол азаптауға жатады. Себебі заң бойынша күдікті болсын, кім болсын, мешок кигізу болмайды ғой. Ол заңмен қарастырылмаған. Ал мына адам құқықтары жағынан бұны қарастырсақ, бұл қысым жасау, қорқыту және де әкетіп бара жатқан кезде жасалған қылмыс көрмеу үшін, яғни көрсетпеу үшін, жасыру үшін жасалатын нәрсе әдетте диктаторлық режимдерде мешок кигізу. Сол мешок кигізуді қосымша азаптауға жатады бабына. Яғни 99 бапқа қосымша 146 бап қосылу керек еді. Яғни қосымша тағы бір бап. Не үшін оны мешок кигізіп мысалы шығарады? Көрдіңіз бе? Оны нақты тергеуге жаздық, ходатайство өтініштеріңізді осы бап бойынша қосымша іс қозғау және де мына іске қосу жөнінде. Бірақ та оған бас тартты. Сосын сотқа бердік. Ғимараттың ішінде кигізген бе басына? Иә, камераның ішінде басына мешок кигізіп алып кеткен. Көрдіңіз бе? Енді сол ғимараттың ішіндегі видеолар қайда кетті? Видеоға қатысты олар видео жарамсыз деп жауап берген бізге. Көрдіңіз бе? Видео жарамсыз деп тұр. Анафеевтің ісінің видеолар бар ма? Анафеевтің ісі бойынша оны біз жеке бөлек адвокат өткізіледі. Біз қатысқан жоқпыз. Осы жерде толықтырып Мына Ринат көрген. Біз онлайн бақыладық, оны соты онлайн қылса, Анафеевке қатысты 7 полиция қызметкері сотталды. Екеуі 10 жыл, біреуі 9 жыл, үшеуі 8 жылда, біреуі 5 жыл. Олардан айыптаған кезде ЭБС-тағы сол күндегі камераларды олар полиция қызметкерлері өшіруге тырысқан. Өшіріп тастаған. Оны сервердің кілтін алып, начальник ЭБС-тен кабинетінен сервердің кілтін алып, ашып, видеоны өшірген. Бірақ МСО қолға алып тергеу кезінде оны кері бастамай кетті. Бірақ оны сотта көрсеткен жоқ. Енді Қанатбаевтың өзі сол видеода көрінуі мүмкін ғой? Мүмкін енді Қанатбаевтың ісімен енді айналысып жатқан кісілер бар, бірақ оны сотқа жеткізбей жатыр ол Қанатбаевтың ісін. Әлі күнге дейін тергеу біткен жоқ. Кеше жауап тастадық деді антикор. Тағы жоқ тастады ма? Бізге айтпайды. Біз ескердік бәріне дейді. Бізге мысалы алдында бір жатқандар жөнінде мысалы генеральный прокуратурадан хатты біз тек қана декабрьде алдық. Сөйтсек ол ноябрьде жабылған. Сосын қайтадан қозғалған. Біз бұл хатты бір ай кейін
алып отырмыз. Біз әрбір кезде осылай бір айдан кейін, 2 айдан кейін бізге келіп хабарладық деп, біз 2 айдан кейін уже бірақ білеміз. Яғни біз көп кезде олар қасақана жаңа біз шағымдану құқығымызды бұзып отыр. Яғни көп қаулыларға біз мерзімі өтіп кеткеннен кейін бірақ алып жатырмыз. Көпшілігі заң бұзушылықтан өтіп жатыр. Тағы сұрақ қойсам болады ма? Осы соттың барысында құқық қорғау органдарының бірімен бірі атысып қалғаны анықталды ма осындай жағдайлар? Қандай? Полиция органдары? Полиция мен әскери. Оны Ринат. Енді мына 2023 жылы әскери гарнизонда сот өтті. Ол кезде енді біз іс материалдарымен таныса алмаймыз, бірақ айыптау актісін оқимыз, бірақ сотқа куәлік еткен сарбаздардың сөзінен ұққанымыз Фурман көшесімен келді ДШБ, мына Қапчағайдағы ДШБ. Фурман көшесімен келе жатқан кезде Сатпаев бойында орналасқан атыс басталды. Бір-бірін атады. Кім екенін білмейді, Тұман дейді. Сарбаздардың айтқаны ғой. Содан бір кезде атысты тоқтатыңдар деген сөз болды, біздің командирімізден. Содан кейін тоқтаттық, машинадан түсіп, былай араласа жатсақ, ұлттық ұланның әскерилері болып шықты. Ал дәл осыда енді қараңыздар. Сол сотта мысалы ДШУ мен ұлттық ұландар бір-бірімен, енді Тұмандықта көрінбейді ғой, бір-бірімен оқ жаудырып атыс қаруын қолданса, мына күні кеше осы әскери гарнизонында басталған Ерлан Жарықбаевтың сотында да мысалы ұлттық ұланның подполковнигі айыпталып отыр, сотталушы орындарында отыр. Ол кезде де келген куәлер бізге әрбір бұрыштан кімдер екенін білмейді, оқ ата бастады дейді. Олар енді бейбіт халыққа қарай сілтегісі келеді. Біз сосын қорғануымыз үшін оқ қолғандық дейді. 6 күні. Ал Түймебаевтың сотымен сол кездегі показанияларды салыстырсақ, 6 күні ДШБ атқан болып, мен өзім ойымша солай есептеймін. Сұрақ болмаса мен қоя беремін. Вопросы? Да. Талдықорғанда біз бойынша, Талдықорғанда күйеуі мен әйелі, сосын тағы күйеуінің досы үшеуі машинамен кетіп бара атты ғой. Оларды атты, сосын күйеуі мен досы өлді, алдын өтіп отырған, сосын әйел тірі қалды. Ол жөнінде шығарғанбыз кезінде. Соның соты әлі болған жоқ. Сіздер оны хабарластыңыздар ма? Жоқ, ол істі қарап хабарласуға мүмкіндік болған жоқ. Біз 50 шақты істерді өткізіп отырмыз. Қолымыз жеткенше істеп жатырмыз. Ал оған жеткен жоқпыз, бірақ менің бір сыбыс ретінде естіген бір ақпарат бар, оған 100% бере алмаймын кепілдік. Бірақ та біздің ақпарат бойынша ол күні қаланың ішінде Ресейден келген әскерлер Қазақстан форманы киіп аралағанда и арасында адамдарды өлтірген осы адамдар деп естіген. Бірақ та бұл енді өзіңіз білесіз, оған дәлел жоқ. Осыдан толықтырып кетсем бола ма? Талдықорғанда СИЗОның маңайында тұрды, бір джип машина. Жоқ, ол басқа. Соны айтып тұрсыз. Біз мониторинг жасау барысында біз бардық. Көмегімізді ұсындық. Визитімізді қалдырдық, хабарласыңыздар. Біз Алматыда, олар Талдықорғанда. Бізге бар фото түсіріп. Сол кезде тірі қалған әйелдің сөйлескен, сонда ол айтқан тергеу болған, тергеу жүріп жатыр деді, бірақ тоқтап қалған кейін. Сонда тергеу кезінде тергеуші көрсеткен, видео бар екен. Видео бар. Бар, иә. Қалай атқан жөнінде бар, тергеушімен ол жөнінде сөйлесін. Содан кейін атқан адамдар өлгеннен кейін ертеңіне таңертең тұрып барып, қайтадан машинаның артынан барып атқан. Ол видео түсіп қалған. Ол сіз басқа істі айтып отырсыз. Оны біз бақыладық басынан тергеу кезінде. Даже сол атылған адамның әйеліне адвокат жалдағанбыз. Бірақ та артынан ол адвокат мысалы бір бізге біздің моральдық принциптерге сәйкес келмейтін нәрсені істеп, басқа бір қордан тағы ақша алған.
сол адамдарды қорғау үшін. Сондықтан біз ол адвокатпен келісімді бұздық. Ары қарата не болғанын білмейміз соны. Сотқа жетті ма, Жетті ме, жетпеді ме, иә. Жеткен. Сондай себепті. Да, Вот вы говорите о том, что более 30 дел по событиям Катара будут переданы в международное адвокатство. Скажите, то есть какие там будут приниматься результаты и как они могут повлиять на решение этих дел в Казахстане? Там будут назначены новые следствия, новые судебные расследования, то есть в общем, какая будет реакция и обязаны Казахстан реагировать, насколько знаю, там могут быть какие-то, ну там, решения, они не обязательны к исполнению, как? Я вам поясню ситуацию с этими последствиями подачи жалоб в ООН. Да? Во-первых, согласно действовавшему на момент январских событий уголовному законодательству Казахстана, там есть такие нормы о том, что отсутствует давность, ну типа исковой давности, давность расследования дел, связанных с терроризмом. А январские события — это применение оружия против мирных граждан, массовые пытки, убийства, похищения. Это все относится, в том числе там заговор, переворот, был он, не был, мы не знаем, но это все вместе, все эти январские события, все, что там творилось, это относится к террористическим преступлениям. На них нету давности. И эти дела, неважно, мы уже говорили на брифинге год назад, да, что неважно, каким образом они сейчас будут расследоваться. То есть, если они будут законным образом, объективно, транспарентно, да, полностью соответствовать закону и защищать права человека, тогда в будущем не будет возможности к ним вернуться. Но так как вы видите, что все дела, много дел расследуются с нарушениями явными, путем засекречиваются там все эти нарушения, дела и так далее, каким бы образом эти дела сейчас не закрывались, не покрывались, в будущем при изменении политической обстановки эти дела будут возбуждаться заново и через 20 лет, и через 50 лет, и через 100 лет. Потому что на момент совершения январских событий отсутствовала давность по срокам, понимаете? Поэтому мы с вами, как гражданское общество, адвокатское сообщество, журналистское сообщество, мы с вами, по сути, формируем доказательную базу для будущих дел, которые при изменении политической обстановки будут заново расследоваться. В этом контексте передача в международные инстанции важна для закрепления этих нарушений, которые внутри страны в этих делах совершались. Понимаете? Да, это дело не быстрое, это может занять от 3 до 5, может до 7 лет по некоторым делам, по жалобам. Но само признание нарушений со стороны международных структур полностью позволяет в будущем, так как это обязательно для Казахстана, это международные договора по правам человека, они обязательны к исполнению. И в будущем любые власти демократического характера власти получат полную юридическую базу заново эти дела расследовать. И тем более, что они настолько широко освещаются в СМИ, настолько широко охвачены правозащитниками, адвокатами, да, что все эти доказательства будут налицо. И еще один момент, который наши власти не учитывают, особенно те, кто причастны к нарушениям прав человека в этих событиях. Они не понимают одну вещь, что после международных инстанций откроется дорога, есть такое понятие в юриспруденции, универсальная юрисдикция. Это означает, что есть страны в мире, их очень много, да, которые позволяют возбуждать дела по преступлениям, совершенным в других странах. По универсальной юрисдикции, если они там не расследовались, если это грубое нарушение прав человека. Таким образом были расследованы многие дела по сирийским преступлениям режима Асада. Я знаю, что в Германии такие дела, в Швейцарии дела есть, и во Франции, в Аргентине дела есть по нарушениям прав человека в Синьцзяне, пыткам, геноциду. Понимаете? То есть, к сожалению, наши чиновники привыкли к безнаказанности. Они думают, что это будет всегда. Понимаете?
Но любая жертва январских событий, каких-то пыток, жестокого обращения и так далее, они, если окажутся за границей, они могут подать по принципу универсальной юрисдикции уголовное дело в этих странах. И оно будет расследовано. Знаете, вот Пиночет в свое время, ордер на его арест выдал же испанский суд через какое-то время, да, то есть, вы помните, это такое громкое было событие? Ну да, да. Да. То есть, ни один, даже такого уровня диктатор не избежал вот этого вот момента, когда на него выдадут ордер. Поэтому я бы хотел к судьям обратиться, казахстанским, и прокурорам. Не думайте, что вы это все можете закрыть где-то под сукном. Делая это, вы тоже соучаствуете в преступлениях, которые в будущем в любом случае будут расследоваться. Не здесь, так и в других странах. Я бы хотела еще добавить также по другим нашим делам, которыми занимались, ну не только в прошлом году, в принципе. Например, защитой жертв пыток и Синьцзяне мы занимаемся с 2017 года, и также защитой разделенных семей. Есть такая проблема, когда этнические казахи, которые репатриировались, переехали сюда в Казахстан из Китая, ну, например, часть семьи граждане Казахстана, часть семьи граждане Китая. Вот. Согласно статье 10 Пакта об экономических, социальных, культурных правах, семья должна пользоваться наиболее по возможности широкой охранной защитой, и этот пакт подписали и Казахстан, и Китай. Соответственно, если члены семей наших граждан, будучи даже гражданами Китая, но они члены семьи, страдают от нарушений их прав там, то как члены семьи Казахстан тоже может прилагать усилия для их защиты. Мы аргументировали именно этим, защиту вот именно разделенных семей, и во многих случаях это было успешно благодаря действиям казахстанских властей. Но что касается именно жертв пыток, мы неоднократно говорили о том, что этнические меньшинства в Синьцзяне, к сожалению, подвергаются преследованию, этнические казахи в том числе, в большей степени этнические уйгуры. И эта тема очень чувствительная, мы понимаем, для Казахстана, имеющего тесные экономические связи с Китаем. Однако мы, как правозащитники, не можем молчать о массовых нарушениях прав человека в Синьцзяне. И поэтому это тоже часть нашей работы в части международной адвокации. Жертвам пыток мы предоставляем медицинскую, психологическую и небольшую финансовую помощь. Вот, потому что люди после пыток не бывают здоровыми, у них обязательно есть последствия травм или какие-то заболевания. Вот, и мы, по крайней мере, наша пассивная помощь заключается в том, что мы организуем, не будучи медиками, мы юристы, но тем не менее мы не могли закрывать глаза на состояние жертв пыток. Мы организовали еще в 2018 году такую помощь и продолжаем ее до сих пор. Вот, и эта работа, она не будет прекращена, потому что, к сожалению, все еще есть эти жертвы среди нас, в нашей стране, среди наших граждан. Это уже наши граждане. И поэтому они должны пользоваться защитой Казахстана, будучи на нашей территории, будучи нашими гражданами, и должны пользоваться системой здравоохранения, но пока многим из них, к сожалению, это недоступно, потому что у них нет медицинской страховки, они не могут обратиться в рамках бесплатной медицинской помощи, и поэтому мы, правозащитники, насколько это возможно, часть из них может в этом помочь, когда есть необходимые средства для этого. Вот. На сегодняшний день около 150 человек за все эти годы получили медицинскую помощь в нашей организации. Вот. И это именно жертвы пыток и Синьцзяне. После ханатарских событий по официальным данным было задержано 10,5 тысяч человек. И я не верю, что они не подвергались пыткам. И все эти уголовные дела, которыми мы занимались, да, которые
свидетелями были вы, как средства массовой информации. Они показывают, что пытки были массовыми. Минимум 10 тысяч человек подверглось пыткам. Это массовые пытки. В том числе, одно из дел, которым мы занимались, это защита жертв пыток и январских событий мигрантов из стран Центральной Азии. Мы защищаем 23 гражданина Узбекистана по делу о массовых пытках в селе Кошмамет Алматинской области в те дни. И, к сожалению, вот эти вот граждане стран Центральной Азии, не только граждане Узбекистана, и Кыргызстана, и Таджикистана, и в том числе граждане Кыргызстана, всего 98 человек подверглись массовым пыткам в те дни в этом селе Кошмамет. И мы видим, что еле как это дело за 2,5 года дошло до суда, мы в ожидании приговора, не будем предварять события, мы ждем, каким образом этот судебный процесс закончится. Но это для иллюстрации того, какую работу мы ведем по защите жертв массовых пыток и в Казахстане, которые произошли вне Казахстана. И очень важной частью теперь по всем этим делам становится международная адвокация. Еще раз хотела бы на этом остановиться, потому что уже пройдя все инстанции внутри страны, исчерпав все средства эффективной правовой защиты в национальной правовой системе, не найдя справедливости, полной справедливости для жертв, для пострадавших здесь, мы вынуждены обращаться в международные инстанции, в договорные органы ООН, а это 7 комитетов по основным 7 конвенциям, и плюс очень много специальных процедур, в том числе спецдокладчики, рабочие группы ООН по разным вопросам, ну, например, рабочая группа по внесудебным казням и насильственным исчезновениям, спецдокладчик по пыткам также в курсе ситуации с массовыми пытками в январе 2022 года. Другие спецдокладчики, то есть работы именно по части международной адвокации очень много. Вот. Мы будем продолжать эту работу в этом направлении, закончив уже работу в национальной правовой системе, потому что мы исчерпали все средства эффективной правовой защиты здесь, в Казахстане. Если есть еще вопросы, мы ответим. Тағы бір сұрақ қояйыншы, соңғы сұрақ. Қаңтардың 6-сы күні оқ атты ғой, біз бейбіт адамдарымыз деп плакат ұстап тұрғандарды. Сол плакат ұстаған адамдарға оқ атылған туралы сот болды ма? Нақты сол плакат ұстаған адамдарды Бұл жердегі адамдардың 6-сы күні оқ атылды. 6-сы күні атқандарда соттар болды ма? Бірақ оларды Қалайда атқандар? біз білмейміз, ол жердегі адамдар тірі қалды ма, өлгендердің арасында бар ма, тірі қалып сотқа жүгінген бар ма, әлде жаңағы өліп қалып олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды ма. Именно сол плакат ұстап тұрғанның ішінде болған, бізде сол жерде болған Айгерім Тілеужан. Қалғандарын білмейміз. Слово Дарья Жаспаева, адвокат, которая очень много занималась защитой пострадавших в январских событиях. И она и Айнара Айдарханова являются также нашими адвокатами по делу массовых пыток граждан Узбекистана. Да. Мне, как адвокату, как гражданскому человеку, конечно, не могу спокойно говорить про эти дела. И мне, конечно, я стараюсь собирать тоже информацию побольше по кантарским событиям. Мы вместе с дочерью Айнарой Айдархановой постарались участвовать во многих кантарских делах, которые не дошли до суда и которые дошли до суда. И самый главный вопрос, который все время поднимают в соцсетях, везде, это вопрос о террористах. Такие мы не нашли никакого подтверждения ни по одному из уголовных дел. По поводу изнасилованных медсестер женщин также не нашли ни одного подтверждения. По поводу отрезанной головы, которые вот такие пугающие факты, которые первые дни вот этого мятежа, будем говорить, рассылалась по всем с чатом и вводила людей в страшный ступор, страшное
такую ситуацию, что люди боялись действительно этих событий. Но эти факты, все это было фейком, ничего подтверждающего не нашли. Возможно, в тех засекреченных делах, в которых мы не участвовали, эти факты рассматривались, но государство почему-то их закрыло, чтобы не, видимо, информация, которая не нужна для общественности, она была закрыта. Но мы знаем, по тем закрытым делам, там тоже этих фактов не было расследовано. Поэтому понятно, что будем, как говорить, ну, наверное, не как адвокат, наверное, больше нам как гражданское лицо. Режиссура, сценарий Кантара вышел далеко за пределы, я буду говорить, наверное, и мы, наверное, никогда не узнаем, кто стоит за этим. Мы адвокаты, мы работаем с документами, мы работаем с материалами уголовного дела. Этих фактов мы не нашли. Фейк аппарат кім таратты деп ойлайсыз? Сома, вот этот вопрос я сегодня только утром писала везде. Действительно, 3 года прошло, мы ждали, когда закончатся все эти кантарские дела, и мы, возможно, найдем ответ на эти вопросы. Но сейчас уже 3 года прошло, и окончательно вот эти дела, которые сейчас осталось у нас там по вот этим попыткам, Джумагильдиевское дело осталось, которое вот уже последнее слово осталось от 8-го продолжения будет. Я думаю, в январе-феврале уже это дело закончится. Там тоже нет никакой информации. И вот эти фейковые новости, которые ошеломили, запугали весь народ, простых людей, противопоставив, наверное, сценаристам или, как сказать, ну, режиссерам этого кантарских событий. Думаю, что их необходимо привлечь по 274 статье за ведомо нужную информацию. У нас журналистов, у нас блогеров привлекает по этой статье за то, что там в соцсетях что-то написал. А вот эти новости, страшные новости про 20 тысяч террористов, про отрезанные головы, про изнасилованные женщины, кто распространил? Наша полиция, правоохранительные органы должны установить и привлечь к ответственности лиц, которые это. Потом по тем делам, где попыткам факты пыток есть, но виновных нет. По международным стандартам отвечает же руководитель, начальник этого подразделения или кто. У нас почему-то все, по Хошмамбету мы участвуем, все они там привлечены всего 6 человек, а жертв пыток 98 человек. Ну вы сами реально посмотрите, 6 человек, 98 человек могут запытать до тяжких по телесным повреждениям, до средней степени тяжести телесных повреждений. Понятно, что это все выведено из уголовного преследования. Поэтому такие уголовные дела, во-первых, по 146 статье, хоть после кантарских событий дела начали доходить до суда. У нас даже в отношении сотрудников КНБ, когда у нас было, чтобы их привлекали, но однако мы в Турсибском суде все-таки вынесли приговор в отношении 10 сотрудников КНБ. Дело тоже шло почти 1,5 года следствия шло, и 10 месяцев шел суд. Но можно, дошло, конечно, но там тоже очень много нераскрытых фактов, очень много официальных государственных правоохранительных лиц, которые все это видели, но они выведены с этого уголовного преследования. Во время следствия потерпевшие, свидетели, а также документально уже все установленные лица, военнослужащие, спецпрокуроры, которые участвовали и видели эти пытки, но однако по ним у нас тишина, есть какой-то негласный приказ не привлекать, видимо, этих лиц. Но жертвы пыток, я вот, знаете, с жертвами пытками работаю 3 года. Я каждый день, особенно после Кантара сразу, у нас в офис приходили по 30 человек родственников и сами жертв пыток, раненых. И мы эту историю слышим по 100 раз. Мы знаем, до сих пор они не восстановлены, ни медицинского восстановления не было. До сих пор люди с пулями, ранеными, с пулями ходят и отбывают наказание по приговорам.
Это что за издевательство? Мало того, что их пытали, еще их с пулями этими, которые гниют до сих пор в их теле, находятся, отбывают наказание по приговорам, в отношении которых их возбуждены. Психологически ни одна жертва пыток не восстановилась. Вы знаете, когда они приходят просто по каким-то, или просто встречаются, когда они начинают вспоминать, это очень тяжело. Ты видишь, как они начинают нервничать, как начинают это. Нужно, наверное, не только вот такие отчеты, нужно действительно реальная психологическая помощь нужна. Нужна материальная помощь. Они все бедные, они из-за того, что стали жертвами, они не могли полноценно работать, обеспечивать семью, распались семьи, они упали в материальное положение очень низко, они до сих пор не восстановлены, им очень тяжело. Они стали сами по себе. Государство формально довела эти дела до суда и сказала: все, мы сделали все. А если подойти по-человечески, если было это действительно с сочувствием, то необходимо было, нужна их полная реабилитация, психологическая, медицинская. Но этого нету. Вообще Кантар, конечно, это не запланированное, как бы сказать, ну, впервые такое это. Надо делать уроки с Кантара, надо делать обобщение и надо какие-то меры принимать государственного характера для того, чтобы люди, которые стали жертвами, или люди, родственники незаконно застреленных, они должны все-таки получить ответ, кто застрелил их детей, родственников, сына. Почему дела засекретили? Мы, адвокаты, даже не можем получить материал уголовного дела, который находится в архивах ЦПСИ, который прекращен по всяким необоснованным основаниям. Поставьте себя на место этого родителя или супруга. Человек был и нету, и никто за это не ответит. Нужны какие-то комплексные государственные мероприятия после вот этих кантарских событий, особенно жертвам пыток, жертвам пострадавших, родственникам умерших, незаконно застреленных. Конечно, о Кантаре можно много говорить. Я уже перешла больше, наверное, как гражданин, наверное, говорю, не как адвокат, но 3 года прошло, пятен все больше и больше. И мы видим эту несправедливость адвокатов, которые ведут такие дела, постоянно принимают жесткие меры, эти частные постановления, эти представления. Вы знаете, как нам тяжело вести дела такие. В прошлом году 2 частных постановления было, и я просто уже в таком отчаянии была. Ну вот такие меры принимаются. Мало того, что физически давление оказывает, да. Нам тоже нужна реабилитация адвокатам, которые работают по таким делам. Мы тоже уже, наверное, будем просить помощь о реабилитации. Спасибо. Можно еще говорить, но я думаю, уже время осталось. Я хотела бы добавить, действительно поддержать предложение Гульнары Жаласпаевой, жертвам пыток, а также родственникам погибших. В январе 2022 года нужна полноценная реабилитация согласно международным стандартам борьбы с пытками. Есть замечание общего порядка Конвенции против пыток. Казахстан ратифицировал эту конвенцию, обязан предоставлять и компенсацию, и реабилитацию жертвам пыток. У нас уже есть судебные приговоры, даже государство признало, что пытки были благодаря этим судебным приговорам. И теперь жертвам, и это обязанность государства, должна быть предоставлена реабилитация и компенсация, адекватная компенсация. Этого мы не видим. Есть какие-то компенсации, например, из фонда Казахстан Халкна, но это не государство, это частный фонд, это не государство. Государство от своего имени такую адекватную компенсацию пострадавшим до сих пор не предоставило, даже по состоявшимся, вступившим в силу приговорам. Нужна широкая государственная программа. Вообще жертвы пыток у нас для нашей даже системы здравоохранения, они невидимы, получается. Есть какие-то подвижки в защите жертв домашнего насилия. Кстати, мы приветствуем, что в прошлом году
были приняты поправки в законодательство дополнительные, да, меры защиты для жертв домашнего насилия. Эту проблему наконец признали, что она у нас очень реально характер эпидемии приняла в стране. Но и жертв пыток у нас также очень много. Также, я бы сказала, десятки тысяч, помимо Хамтая. И всем нужна реабилитация. И поэтому нужна широкая программа. Они должны иметь возможность обращаться в государственные медицинские учреждения. А вы знаете, что раненые во время январских событий, которые обращаются в медицинские учреждения, их туда доставляли, потом даже не могли получить справки о том, что они там были, о том, что у них есть пулевые ранения. Потом мы с боем эти справки выбивали в ходе наших вот этих уголовных 50 дел. Врачи не предоставляли. Они тоже соучаствовали, к сожалению, в те дни в сокрытии доказательств преступлений. Система здравоохранения должна повернуться лицом пострадавшим от таких преступлений, от пыток, и предоставлять им адекватную квалифицированную медицинскую помощь. А психологическая помощь вообще отдельный разговор. У нас нет системы вообще психологической помощи. Есть психологи-педагоги в школах, есть психологи, например, МЧС, да, в каких-то госструктурах, но как система у нас психологическая помощь отсутствует, и поэтому жертвы остаются с последствиями, жертвы пыток остаются с этими последствиями один на один. А психологическая помощь, она должна оказываться в купе с медицинской. Это вообще целостный подход, это международный стандарт оказания помощи в пыток. Это должна быть целостная оказанная помощь. То есть и медицинская, и психологическая должны идти вместе. Этого вообще нет для жертв пыток в Казахстане. И над этим Казахстану еще нужно очень много работать. Вот. Поэтому мы призываем власти обратить внимание на эту проблему и создать систему медицинской психологической помощи для жертв пыток в Казахстане. Еще один вопрос, которым мы занимались в прошлом году, защитой независимых профсоюзов в рамках защиты свободы объединения в сфере труда. К сожалению, те остатки независимых профсоюзов, которые еще существуют в Казахстане, преимущественно на западе страны, их лидеры все еще подвергаются преследованиям. Мы предоставляли правовую помощь в прошлом году, в том числе лидерам независимых профсоюзов. И этот вопрос также требует работы на международном уровне, поскольку в Казахстане, к сожалению, они также не находят поддержки в правовой системе. Мы, наша организация от имени нескольких лидеров профсоюзов подали жалобы в Комитет ООН по правам человека. Они уже зарегистрированы, находятся на рассмотрении, возможно, скоро будет уже и решение по одному из них. И мы будем продолжать, в том числе и по защите независимых профсоюзов, работать именно в части международной адвокации с договорами ООН. Спасибо большое за внимание. Спасибо большое.